қыз қаһарын сәуірге сақтаған сыңайлы Астананы тағы да қар басып қалды. Коммуналдық қызмет мамандары сенбіден бері толасы жауған ақұлпаны тазартып үлгермей жатыр. Оған соңғы тәулікте жаңбыр аралас жауған қар қосылып жағдай тіпті қиындай түсті. Табиғаттың бұл тосын мінезінен қалада көлік қозғалысы қиындап, жол апаты жиілеген. Кешелі бергі алай-дүлейде 131 жағдай тіркеліпті. Астанаға бес қонақтың келгеніне 4-ші күн. Осы аралықта қардың бір айлық нормасы бірден жауып тұрғындарды әбден әбігерге салды. Көшеде қозғалыс қиындаған қоғамдық көліктерді жұрт сағаттап күтуде. Тазаланбаған қар салдарынан автобустарда жолға шыға алмай қалған. Автобустардың кешігулері бар. Енді легковойлар барлығы жазғы дөңгелек ауысып қойған, соны тыныштар. Баржа тығылып жатқан машина. Қар тазалау дұрыс тазаланбаған. Коммунальные не очень, снегу много там. Да, не успевай. Табиғаттың тосын мінезінен коммуналдық қызмет мамандары тосылып қалып жатыр, тазалап үлгермей жатырмыз дейді. Сенбіден бері 70 мың текше метр қар шығарылыпты. Әкімдік ақпарынша көше тазалау жұмыстарына 2200 адам мен мыңға жоқ техника жұмылдырылған. Қар енді көп жауылды ғой. Қазір мен міне Азия Сұлтан мешітін нетіп атым, тазалап атым. Өйткені мынау бізде ораза қазір. Ертең айт намазы басталады, сондықтан Әзірет Сұлтан мешітінің жан жағын тротуар лестницаларын тазалап ашып жатырмыз. Бізде өзімізде істейтін адам, менде қазір 14-15 адам, соны көшелерге, остановкаларға, пешеходтарға неге бөлеміз. Бұл күндері қалада жол апаты күрт көбейген, көлік біткен қағылып, соғылып, омбығарға батып жатыр. Полиция департаменті ақпарынша соңғы тәулікте 131 жағдай тіркеліпті. Өткен тәулікте Елорда жолдарында 131 жол көлік оқиғасы тіркелді. Онда 2 азамат зардап шегіп, біреуі қаза тапты. Жол көлік оқиғасы ауа райы жағдайлары мен көктайғақты ескермей, жылдамдық режимін және қауіпсіз қашықтықты сақтамау нәтижесінде орын алады. Жол қозғалысы ережелерін, жылдамдық режимін, қауіпсіз қашықтықты маневр жасау ережелері мен бүйірлік аралықты қатаң сақтауды сұраймыз. Сақтық шаралары жол көлік оқиғаларының санын азайтуға көмектеседі. Астанақтар бақырып келген бес қонаққа дайын болмаған көрінеді. Себебі көктем шықпай жатып, көлік жүргізушілері дөңгелектерін жаздыққа ауыстырып тастаған. Енді міне соңғы 3 күнде ерте қамданғанның зиянын көріп келеді. Бүгінгідей алай-дүлей ауа райында төтеншеліктер алыс жолға шықпауды ескертеді. Қазгидромет мамандарының дерегінше елімізде тағы бірнеше күн жаймашуақ ауа райы болмайтын көрінеді. Себебі республика бойынша бірнеше өңірде көктайғақ, үсік, тұман күтіліп отыр. Бүгін 14 өңірде дауылды ескерту жарияланды. Камшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Алматы телеарнасы, Астана.